Айгерім, жалпы осы жоба басталғалы бірнеше айдың жүзі болды. Қатысушылардың барлығы бір-біріне бауыр, ағайын, туыс болып кетті деп айтсақ артық емес шығар. Ендеше ортаға бірінші маусымнан көз таныс болған күйші Жәнібек Жәмиевті шақырамыз. Қошеметтеріңіз, атыраулық күйші Жәнібек Жәмиев халық күйі Ақсақ құланды орындайды. Иығына түлкі асып алып, тегі түлкі бұланға салайын деп тұр ғой Жәнібек. Кең дала. Елестетеді бәрі. Елестетіп жүреді. Жәнібектің салмақты ойыны бүгін менің көңілімнен шықты. Рахмет Айгүл ханым, Әлқадаға. Айгүл ханым бүгін жібеді, соған қуандым. Себебі Жәнібектің тыңдап жүрміз ғой енді. Ешқандай мен таба алмайсыз. Көне аспаптарымыз домбыра мен қобыздың арқасында. Сол қобызымыз, әніміз, күйіміз, термеміз алдыға ұрпақтан ұрпаққа жете берсін. Сонымен бірге Жәнібектің де өнері шыңдала берсін деген тілек айтқым келеді. Пікірлеріңізге рахмет, Қазар алқасы. Сайысымызда бел ортасына келіп жетті. Енді бес өнерпаз сахнаға шығады. Одан кейін финалистермен таныс боламыз. Эфирде мен қазақпын мега жобасы екен естеріңізге сала кетейік. Арнамыздан алыстамаңыздар. Сен Ақсақ құланды ойнап болғаннан кейін Айгүл апкең қолына микрофонды алып сөйлеген кезде жүсіп дәл осындай пікір, дәл осындай ой айтады деп ойладың ба? Шынымен де ойламам. Сен жаңа Әлқуат аға айтты,
Әйтер бүгін Айгүл апайдың жүрген болады. Сен еңіңе түлкі тағып алғаннан кейін ойладық, ай Жәнібектікі бүгін дұрыс болады, Жәнібек түлкі бұланға салатын шығар деп едік. Сен тұп-тура жап-жақсы ойнап алып шықтың. Сенің осы тап осындай жетістікке жеткенде қуанып отырмыз. Енді сенің жолыңды саған айтқан жақсы пікірді Сағынбайға берсін. Сағынбай тыңдайық. Солай ғой жігіттер. Иә, иә.